мемлекет алғашқы жарнаны да өзі төлеп алғашқы жарнасына дейін береді. Керемет. Сол үшін дұрыс әрекет жасау керек. Кредитный историясын бұзып алып, күтіп отырмай, мынаны банкроттыққа жіберем деп, негізі мен айтатын осы жерде банкроттық деген дұрыс емес. Ипотекаға үй алам деп жүрген адам банкроттық жасамаған дұрыс. Өйткені ол жерде 5 жыл банкроттық жасағаннан 5 жыл үй аламайды. Өзі де аламайды, жаңа күйеуі де аламайды. Сол үшін банкроттық жасамаған дұрыс. Енді Бөпежан ханым, қазір ипотечный брокер көп таслақтырсаңыз, солардың басына тиеді да. Оқытып жатқандарда, оқып алып жатқандарда, үй алам деп жүргендерге, сүйемелдеп жүргендерде жаңағы сопровождение жасап өте көп. Солардың ішінен алаяқтар да шығып жатыр да. Жаңағы маған 1 миллион теңге бересің, мен саған 3 бөлмелі үйді алып берем 2 айда, 2 аптада деп жатыр да. Жарнамалары енді жер жарып жатыр. Кеше ғана маған сондай хабарлама келді. Өзімнен сүйемелдеп алған клиентім, сол кісі айтып жатыр, мына бір кісіге 1 миллион теңге берсең, мен саған, сен мен танысым болған үшін 1 миллион теңге берсең, басқадан 2 миллионын алып жатырмын дейді. Мен саған BI Group'тың үйлерін тегін 3 бөлмелісін алып берем. BI Group'тың 3 бөлмелі үйі енді 60 миллионнан жоғары тұрады ғой. Со жағын еще былай айтады да, сен көп сұрақ қойма, маған 100 адамнан артық ақша беріп қойды, сұрақ қоймай ақ алып берем деп. Енді осындай алаяқтар негізі көбейіп кетті. Қазір результатқа логикаға салсаңыз, логикаға салып ойлану керек те, адам миллион теңгемен қалай ол үй алады. Одан да өздері ізденген дұрыс, или дұрыс брокерге консультацияға барған дұрыс. Результатқа қарау керек те, бұл жерде өзі үй алды ма, сосын басқа біреуге әперіп жатыр ма, бәрін қарап, толық қалай жұмыс жасайды, соны зерттеп барып ақша беру керек. Ол ақша беріп қойып, алданып босқа отырмайтындай. Одан кейін арендный жилье, мысалы қазір Алматыда акиматтан үйлер беріліп жатыр үй кезекте тұрғандарға.